Бүгін ұлттық домбыра күні. 2018 жылдан бері шілденің алғашқы жексенбісі қазақтың төл аспабының күні ретінде тойланып келеді. Ұлттық домбыра күні мереке ретінде аталып, халық санасына тез сіңіп, ең бір айтулы күнге айналды. Қазақ даласының әр түкпірінде қасиетті аспапқа арналған ескерткіштер, мүсіндер бой көтеріп үлгерді. Әзірге солардың ішіндегі ең шоқтығы биігі Тараздағы 7,5 метрлік домбыра ескерткіші. Ұлттық домбыра күніне орай елордада әйгілі күйші, халық композиторы, Қазақстанның халық әртісі Дина Нұрпейісованың ескерткіші ашылды. Бүгінде ұлттық аспабымыз күллі әлем мойындаған мәдени құндылыққа айналды. Бұл қазақтың қасиетті қара домбырасына берілген әділ баға. Өнер ұлт келбеті дейді дана халқымыз. Баршамызға ортақ құндылық домбыраны жан-жақты насихаттап, жас ұрпақтың санасына сіңіру өте маңызды. Домбыра аспабы қайталанбас асыл дүние. 2014 жылы қазақтың күй өнері мен киіз үй ЮНЕСКО-ның материалдық емес мұраларының тізіміне кірген. Осылайша домбыра шанағынан шыққан қазақ күйлері ЮНЕСКО-ның да қамқорлығына өткен.